сәлем достар ол алматы компаниясының келесі сабағына қош келдіңіздер және алдыңғы сабақта қарасаңыздар осы сертификат алу жайындағы мәселені қалдырып кеттік яғни сабақты бөліп жібердік және бұл жерде сұрақтарға жауап беруіміз керек яғни қандай осы сертификат алу үшін қайда барамын және қалай дайындаламын Сертификат алу маған қанша қаражат көлемінде түседі және де сертификат алу үшін қайда тіркелеміз жалпы қалай бұның бәрін ұйымдастырамын деген сұраққа осы сабақта жауап беруге тырысып көреміз ол үшін ең бірінші бізге таныс сиско компаниясының ресми сайтына барайық және сол жерде мысалы біз енді сертификат алу барысында IC, ccna сертификатын көздеген болсақ соның ішінде роутинг and Switching, яғни роутерлер және свитчтерді көздеген ccna маманы болғымыз келсе онда бізге екі экзаменді тапсыру керек дедік яғни екі сынақты өту керек олар 100 тере жүз бір icnd бір және қосымша 200 жүз тере бір жүз бір осы екі сынақ қосыла отырып бізге ccd сертификатын береді және бірінші сертификатты тапсырған кезде сізде ccnt маманы ретінде танитынын айттық олай болса осы icnd бірден яғни бастайсыз деген сізде жолыңызды таңдасаңыз олай болса ICND-ді алдында айтқандай бұл 90 минутқа жалғасатын сынақ және сізге 55 сұраққа дейін берілуі мүмкін және тапсыру тілдері ағылшын жапон тілдерінде және ең маңызды тапсыру үшін сізге тіркелетін мекенжайды ұсынған екен яғни person w деп аталынатын мекенжайға бару керек олай болса мен қазір бірден осы мекенжайға барайын яғни person we сайтын ашайын және көріп отырсаңыздар бұл жерде сол cisco сайтынан сілтеме жасаған кезде мені cisco-ға қатысты парақшаға бірден ашқанын көріп отырсыздар яғни cisco сертификаттары дейді соның ішінде экзам түрлері сондай ақ сынақты уақытын белгілеу яғни сіз бір аптадан немесе бір ай көлемінде дайын боламын десеңіз онда сіз осы уақытқа белгілейсіз сондай ақ циско сертификатына байланысты жаңалықтар яғни қарап отырсаңыздар осындай циско сертификациясы жайында жалпы мағлұматты бергенін байқаймыз бұл жердегі мағлұматтармен әрине алғашқы келген танысушы болсаңыз онда бір көз жүгіртіп оқып шыққан сізге пайдалы болуы мүмкін және бұл жерде мына жерде тілдер тізімін қарасаңыз онда бұл жерде енді байқап отырсаңыздар бұл жерде қытай немесе жапон тілдері бар сияқты алайда орыс не қазақ тілін бұл жерден өкінішке орай көре алмаймыз сондықтан енді циско сертификатына байланысты жұмыс жасау барысында көп нәрсенің ағылшын тіліне келіп тіркелетінін байқауға болады олай болса ағылшын тілі сізде белгілі бір деңгейде болғаны әрине циско маманы циско құрылғыларымен жұмыс жасайтын маман болу үшін міндетті түрде қажет болуы мүмкін енді осы циско сертификатының алғашқы экзамені яғни бір жүз терия бір жүз бір icd бір экзаменін тапсыру үшін бізге тіркелу керек олай болса алғашқы келген қолданушы ретінде бізге өзіміздің аккаунтты жасақтау керек олай болса мен қазір осы аккаунтты жасау мәселесін тезірек істеуге тырысып көрейін алайда сізге, сіздерге ескертетін және ә, сіздердің таныс болуларыңыз керек мағлұматтар болса мен соларды тіркелу барысында сіздерді таныстырып отырамын олай болса мына жерде жазғаны яғни өте маңызды мағлұматтар болуы мүмкін ссыско ә, компаниясының сертификаттарын тапсыру барысында жалпы жұмыс жасау барысында ол жердегі құпиялық шаралары сондай ақ тесттің құпияда сақталынуы сол сияқты бірнеше заңнамалар бар яғни сіз тест тапсырғанда сіздің өзіңізді қалай ұстайтыныңыз және қалай тапсыратыныңыз сондай ақ ол жерде сізге бірнеше талаптар қоюы мүмкін яғни сіз қандай құжаттармен келесіз тестке не апараласыз деген сияқты яғни сынаққа не апараласыз деген сияқты сұрақтар болуы мүмкін жалпы айта кететін болсам сынаққа барар кезде сізден еш нәрсе талап етпейді яғни сіз бәрін дұрыс тіркелсеңіз онда сіз өзіңіздің жеке куәлігіңізді құжатыңызды апарасыз және Ә, қосымша бір қаламсап яғни бір ручкаға десек болады яғни бір ручка, ручка апарасыз басқа еш нәрсе сізден талап етілмейді және қосымша ұм, сізде кітап немесе басқа да сынаққа көмектесетін материалдардың ақпараттардың болмағанын талап етеді олай болса бұл жерде бір оқып шығыңыз және де келісімін берсеңіз онда мен келісемін деп басамыз және бұл жерде көріп отырсаңыздар сізге Cisco Systems компаниясына веб аккаунт жасауға бірінші қадамды жасаңыз дейді және бұл жерде сіздің жеке мағлұматтарыңызды енгізуді талап етеді сіз енгізген мағлұматтың барлығы роман алфавит яғни роман енді латын тілінде жазылу керек дейді олай болса сіз жаңа қолданушы болсаңыз онда сіз cisco id деген сізде бар ма дейді яғни сіз Cisco компаниясына тіркеліп сертификат алу барысында сізге Cisco id деп аталынатын жеке сіздің номеріңіз беріледі алайда жаңадан келсеңіз ол сізде болмайды сондықтан ноу яғни мен жаңадан істеймін деп басамыз және де мына жерде жеке басымыздың біздің мағлұматтарды енгіземіз енді бір көз жүгіртіп осы мағлұматтарды тезірек енгізуге тырысып көрейік және мына жерде берілген ескертуге аса назар аударыңыз яғни сіз тест тапсыратын күні баратын болсаңыз онда жеке куәлігіңіздегі аты жөніңіз қалай жазылды тура солай қылып осы жерге енгізген өте маңызды яғни сізде ешқандай әріптен ешқандай аты жөніңізді жазуда қате кетпеу керек қате болған жағдайда сіздің тестіңіз сынағыңыз қабылданбай сіздің төлеген төлемақыларыңыздың барлығы кері қайтарылмауы мүмкін яғни бұл енді ұбт тапсыратын түлектердің жасайтын жұмыстарын ұқсайды яғни сіз аты жөніңізді барлығын өте дұрыс енгізуіңіз керек олай болса мен мына жерге қазір мысал ретінде өзімдікін енгіземін және ә, сіздердің мысалы бірінші көретініміз ә, бұл жерде яғни сіздің сіз мистерсіз ба миссиссіз ба яғни мисссіз ба яғни бұл жерде енді жынысыңызды сұрап тұр болады яғни ұл немесе қыз бала деген сияқты сондықтан мен бұл жерге әрине мистер деп жазамын және де бірінші аты жөніңіз дейді яғни сізге берілген атыңыз дейді мысалы менің есімім абай болса мен онда абай деп жазамын орта есіміңіз дейді орта есімім менің о яғни онғар ұлы және менің тегім тағы да оңғар болады яғни абай ұлы және де мына жерде енді қосымшалар бар ма дейді яғни junior сеньор деген сияқты немесе екінші бірінші бұндай көп жағдайда болмауы мүмкін сондықтан бұны қалдырсақ болады яғни мына жерде байқасаңыздар тағы да жұлдызша белгілері ол жазуға міндетті екенін көріп тұрсыздар және мына мистер сондай ақ орта аты жөнімізді қалдырып кетуге де негізі болады енді бұл жерде тіркелу үшін біздің электрондық жәшігімізді почтамызды сұрап тұр деуге болады және алғашқы кезде осы сізге хат яғни сіздің тіркелуіңізді білдіретін хат тез арада жеткізіледі дейді немесе 24 сағатқа дейін алуы мүмкін дейді егер хат келмеген жағдайда сіз спамды яғни ә, почтаңыздың ә, осы жойылып кеткен немесе спам жәшіктерін тексергеніңіз жөн дейді олай болса мен мына жерге электрондық жәшімді енгізейін яғни мысалы менде OLIT алматы компаниясы болғандықтан ол -Ти алматы gmail.com дот яғни электрондық жәшігін енгіземін және оны мен тағы да бір рет қайталаймын personwe компаниясының ұйымының маркетинг емейлдерін, маркетингке арналған қаттарын алғыңыз келе дейді бұл жүрде мен ешін әрсе жазбаймын және next нүктесін басамын енді бұл жерде сұрап тұрғаны біздің мекен жайымыз сондай ақ телефон яғни байланыс ұйымдастыруға арналған мағлұматтарды енгізесіз енді бұл жерде көретін болсақ адрес тайп яғни сіздің қайда орналасқаныңызда жұмысыңызды немесе үйді белгілеуге болады олай болса мен бұл жерде жұмысты белгілейін яғни жұмыстың қайда орнатылғанын көрсетейін соның ішінде қазақстан республикасын таңдайын. компанияның аты дейді, олай болса мен Ол -Ти алматы компаниясын жазуға толық мүмкіндігім бар деген ойдамын -Ти алматы мекен жайыңызды белгілеңіз дейді бұл жерде мен мекен мекенжайым ретінде мысалы алматы қаласында Сатпаев көшесін берейін яғни Сатпаев, және екінші мекен жайды немесе сол сияқты үшінші мекен жайды белгілеуге мүмкіндік бар алайда мен оны белгілемеймін қаланың атын жазамын яғни алматы қаласын жазамын және бұл жерде қаланың пост код яғни пошталық кодын жазсаңыз болады оны да мысалы жазып кетуге болады егер қаласаңыз және бұл жерде бізден ұялы телефон байланысты сұрап тұрғанын көресіздер яғни байланыс телефонын енгізу бұл жерде міндетті екен олай болса мен бір номерді мысал ретінде енгізейін тағы да ұялы телефон енгізесіз бе дейді мен оны әзірге бос қалдырайын және де қосымша байланыс мәліметтерін енгізуге мүмкіндігіңіз бар дейді алайда мен оны бос қалдырайын және де байланыс ұйымдастырудың жолын таңдаңыз дейді яғни ағылшын тіліндегіні қалдырайық және мына жерде мына мағлұматты мен жаза тұрайын жабайын және, және келесі нүктесін басайын бұл жерде бізден тағы да қосымша мағлұматтар сұрауда және бұл мағлұматтар cisco systems компаниясының атынан сізден талап етіліп отыр дейді және бұл мағлұматтар шын айтқанда ешжерге жарияланбайтынына Cisco компаниясы жауапкершілік алады және сізден сұралған мағлұматтар яғни міндетті мағлұматтар бұл жерде жұлдызшамен белгіленгенін көреміз а, олай болса не мағлұмат сұраған, бұл жерде тез көз жүгіртіп оқып көрейік яғни сіздің компанияңыздың аты қандай дейді немесе сіздің жұмыс беруші компания қалай дейді олай болса мен ол iт алматы компаниясын бұл жерде тағы жазайын ә, сіз циско партнер яғни сиско әріптестеріне немесе сатушыларға жұмыс жасайсыз ба дейді мен жоқ деген жауапты берейін сіз бұрын циско экзаменін яғни сынақтарын алып пеедіңіз дейді мен бұл жерде жаңадан келген қолданушы ретінде өзімді таныстырайын және жоқ деген жауапты берейін алайда мен шын мәнінде алған болатынмын және де сіз циско компаниясында немесе сиско ұйымдарында жұмыс жасайсыз ба дейді мен жоқ деп жауап беремін және бұл жерде басқа мағлұмат сұралмаған екен олай болса келесі нүктесін басуға мүмкіндігім бар және байқап отырсаңыздар осы веб парақшаға яғни Cisco systems сондай ақ person сайтына кіру үшін бізден қолданушының аты жөнін енгізуді сұрап тұр яғни бізге қазір жеке аккаунт жасалынады және осы аккаунттың аты жөнін енгізіңіз дейді мен бұл жерде аты жөнімді жазайын және бұл ат аты жөніміз бос па деген тексеру жұмыстарын жүргізейін және байқап отырсаңыздар бір қолданушы есімі бос екен және мына жерге кілт сөзді енгізіңіз дейді енді мен мына жерге кілт сөзді енгіземін және сақтық шаралары ретінде бұл жерде security questions яғни қауіпсіздік сұрақтарын жазыңыз дейді мен оны тез тез жазуға тырысып көрейін енді финиш нүктесін басайын және байқап отырғандарыңыздай бізге енді жеке аккаунт жасалды яғни байқап отырсаңыздар сәтті аяқталды дейді және біздің веб профайл ә, абай оңғар есімді яғни менің атымда бір аккаунт жасалды деуге болады және Cisco ID менде қазір байқап отырсаңыздар тағайындалуда және сіздердің аты жөндеріңіз осы жеке куәліктеріңіздегі аты жөніңізбен тура болғаны өте маңызды деп қайталап айтқым келіп отыр енді бізге қажетті бізді қызықтырып отырған сынақ ол жүз тире жүз бір icnd бір яғни interconnecting cisco Network devices бірінші бөлімі олай болса мен соны іздеймін соның ішінде мысалы экзам каталог яғни сынақ тізімін қарайын проктор экзам деп отырғаны бұл бақыланатын яғни сізді міндетті түрде бақылап отырады және бұны қазақстан республикасының көлемінде тапсыра аламыз олай болса мен бақыланып отыратын экзамен соның ішінде про exams, яғни сол барлық экзамендер тізімі және байқап отырсаңыздар бізді қызықтырып отырған бірінші сынақ Interconnecting Cisco Network Devices, бірінші бөліміне келеміз және мен осының үстінен басайын енді бұл сынақты тапсыруға қажетті тілді таңдаңыз дейді және бізге үш нұсқа беріліп тұр ағылшын тілі жапон тілі және қытай тілі олай болса ағылшын тілін таңдаймыз енді байқап отырғандарыңыздай бұл жерде тіпті орыс тілінің де әлі жоқ екенін көресіздер алайда болашақта орыс тілі қосылуы мүмкін негізі және қазақ тілі жақын арада қосыла алмайтыны әрине өкінішті алайда ағылшын тілі енді көп жағдайда осы сыско саласында жұмыс жасасаңыздар ағылшын тілі болашақта міндетті түрде кездеседі олай болса ағылшын тілін таңдап келесі нүктесін басайын сынақ туралы қосымша ақпараттар дейді яғни байқап отырсаңыздар сынақ бізде interconnecting cisco network devices isnd бірінші бөлім 100 тире 101. және де бұл сынақтың бағасы яғни 150 ақш долларын құрайды екен және бұл біздің теңгеге қазақстан республикасының теңгесіне шаққанда жоқ шамамен 55 бес мың теңге деп қазіргі курспен яғни қазіргі таңдағы жағдаймен айта аламыз енді таңдалған тіл бізде ағылшын тілі және мына жерде сіздерге жазылғаны мысалы сіздің мемлекетіңізде кейбір қосымша төлемақылар яғни салық салынуы мүмкін дейді бұл жерде ол салық жазылмаған дейді және мен сіздерге айтатын болсам ол салық біздің қазақстан республикасында тест тапсыру барысында мен байқамадым сондықтан сіздің төлейтіндеріңіз осы 150 доллар көлемінде болады деп айта аламын енді келесі осы сынақты бекіту олай болса мен сынақты қай уақытта тапсыратынымызды көрейік бұл жерде жазғаны Сыско компаниясының құпиялық келісімшартын қабылдайсыз ба дейді және де сіз егер қабылдамасаңыз сіздің тіркелуіңіз толықтай аяқталмайды дейді сондай ақ сынақ тапсыру бөлмесіне келгенде сіз осы келісім шартты бұзатын болсаңыз онда сіздің төленген төлемақыңыздың бәрі қайтарылмай және сіздің сынағыңыз жүргізілмеуі мүмкін дейді яғни сиско компаниясы өзінің құпия сақтау үшін осы сынақтарын құпия сақтауды өте жоғары бағалайды және ол жердегі ақпараттың интернет торабына шығып кетуі қорғайды сондықтан Cisco компаниясының осындай құпиялық келісім шартын қабылдасаңыз иә деп жауап бересіз әрине біз бұл жерде қабылдаймыз және келесі нүктесін басамыз енді байқап отырсаңыздар бұл жерде біздің енгізген мекен жайымызға байланысты тест тапсыру яғни сынақты тапсыруға бірнеше орталықтарды ұсынуда және бұл орталықтар осы сиско компаниясымен шартқа отырған оның әріптестері болуы мүмкін яғни байқасаңыздар алматы қаласында it лек дейді және бұл райымбек даңғылында 348-ші көшеде орналасқан екен сондай ақ фаст Central Asia, азия яғни байтұрсынов көшесі 19-ші ғимаратта орналастырылған осы мекенжай яғни үйім екен ә, сол сияқты Softline Education, немесе Каз информ телеком академиясы дейді және бұл қазыбек 22 екі көшесінде орнатылыпты енді біз бұл жерден екеуін мысал ретінде таңдай салайық және егер де сіздер басқа да орталықтарды таңдағыңыз келсе онда мына жерде қосымша тест центрларды сынақ орталықтарын ашуға мүмкіндігіңіз бар енді мен бұл жерде қазір азия софт ltd яғни ходжанов көшесінде орнатылған ұйымды таңдайын және сол сияқты мысалы байтұрсынов көшесінде орнатылған фаст лейн централ азия яғни орталық азия екеуін таңдап келесі нүктесін басайын соның ішінде Fastlane лейн циско әріптестеріне тапсыруға болады екен және бұл жерде тапсыру күндерін байқасаңыздар өте көп екенін байқаймыз яғни бұл жерде дүйсенбі мен жұма аралығында кез келген күнді таңдауға болады егер де сіздер мысалы наурыз айында біріне яғни сейсенбі күні дайынмын деп шешсеңіздер онда осы күнді басуға болады немесе жақын уақытты таңдау үшін мысалы біз оныншы ақпанды таңдайық және де қарап отырсаңыздар бұл жерде кішкене күткеннен кейін қай уақытқа тапсырасыз дейді және түстен кейін тапсыруға мүмкіндік бар соның ішінде сағат екіден ден 15 кеткенге белгілейтін болсақ және байқап отырсаңыздар осы сынақты тапсыру сізде толыққанды қазір тапсырыс берілуде дейді яғни енді бізге ары қарай төлемақыны қалай төлейтінімізді енгізуіміз керек және мына жердегі кішкене мағлұматтарға назар аударып кетейік біздің тапсырайын деп отырған сынағымыз және оның тілі Ә, сынақтың қанша уақыт алатынын жазған екен сондай ақ ә, қай жерде тапсыратынымызды белгілепті яғни мысал ретінде мен ақпанның онын алдым және де басталу уақыты екіден ден бес минут кеткенге қойдым сондай ақ ә, қай жерде тапсыратынымызды белгілеген екен яғни алматы қаласы байтұрсынов көшесі 19. енді бізге төлем ақы мәселесін шешу керек олай болса мен мысалы proceed to check out, яғни төлемақыны жасау мәселесіне кірісейін және бұл жердегі төлемақыны жасаушының аты жөні дейді ә, бұл жерде мен аты жөнімді енгіздім және менің ұялы байланыс телефондары сондай ақ тілді таңдадым және келесі нүктесін басамын бұл жерде sisco компаниясының сізге қойған келісім шартын қабылдауыңыз керек олай болса бұл келісім шартты әбден оқып түпкілікті танысып алуға кеңес беремін және осы келісім шартпен та, толықтай танысып алған соң мысалы мен бұл келісім шарттың барлығын оқыдым және де келісемін деп келесі нүктесін бассаңыз болады енді мен әрине бұл жердегі берілген мағлұматты сізге аударып оқып жатқан жоқпын алайда бұл жердегі берілген мағлұмат өте маңызды болуы мүмкін сондықтан бұмен танысуға мен сізге қайталап кеңес беремін енді келесі нүктесін басамыз және байқап отырсаңыздар енді бізден яғни қалай ақы жасайтынымызды таңдаңыз дейді ары қарай барлығы өте оңай болады деген ойдамын яғни сіз ақы жасайтын жолды таңдайсыз бұл жерде сіздің жеке мағлұматтарыңызды енгізесіз және келесі нүктесін басасыз және де осы төлемақы жасалып барлығы дұрыс аяқталса онда сізге қорытынды мағлұматтар шығады және бұл мағлұматтар сіздің жеке поштаңызға электрондық поштаңызға жіберіледі және сіз өзіңіз белгілеген күні барып бұл сынақты тапсыруға толықтай мүмкіндігіңіз бар жарайды сынақты қалай тіркелеміз және оны қалай тапсыратынмыз тапсыратынымыз жайлы бұл жерде ұзақ болса да сіздерге түсінікті мағлұмат берілді деген ойдамын және келесі саты бізде мысалы сертификатқа дайындалу үшін қай жерде қанша дайындаламыз және оның бағасы қанша болады деген сұрақтарға келесі сабақта жауап беруге тырысып көреміз олай болса бұл сабақ сіздерге қызықты әрі пайдалы болды деген оймен мен келесі сабақта кездескенше сіздермен әзірге қоштасамын